Кеш жарық, эфирде Парасат Майданы, студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдік Төленұлы. Ал менің бүгінгі студиядағы қонақтарым экономист Бекжан Толыбай және заңгер Марат Башымов. Қош келдіңіздер. Білесіздер, біздің хабарымыздың әр саны қандай бір тарихи оқиғаға арналады. Қысқаша бейнематериалды тамашалайық та, әңгімені біз жалғастырайық. Нью-Йорк қор биржасы әлемдегі ең ірі сауда алаңы. Ол Нью-Йорк қаласының Уолл-стрит көшесінде орналасқан. Екі ғасырдан астам тарихы бар. 1792 жылы Нью-Йорктың бір топ брокері Уолл-стрит көшесінің маңында платан атты ағаштың түбінде тұрып, қор биржасын ашу туралы келісімге қол қояды. Сөйтіп, ең алғашқы құнды қағаз Нью-Йорк банкісінің акциялары болады. Алғашында сауда мәмілелері жалданған пәтерлерде, ғимараттарда өтетін. Тек 1903 жылы биржа өзіне арнап 4 миллион ақш долларына ғимарат сатып алады. Бүгінде Нью-Йорк қор биржасының капиталының жалпы құны 28 триллион ақш долларын құрайды. Биржа 4000-нан астам компанияның активтерін саудалап отыр. Олардың жартысына жуығы американдық компаниялар. Биржа десе, Голливуд кинолары көрсеткендей, біріне-бірі құлақ аспай улап шулаған, жыбыр-жыбыр көп адам көз алдыңа келе қалады. Алайда, бүгін биржаға топ ете қалсаңыз, мүлде басқа картинаға куә болуыңыз мүмкін. Өз компьютерлерінің алдында асын жеп, газетін оқып, шотын бақылап отырған адамдарды көресіз. Өйткені, қазір биржаның жұмысының басым бөлігі онлайн түрде жүргізіледі. Сонымен биржа және брокер деген екі сөзді айттық бүгін. Мынау бұқаралық ақпарат құралдарынан, кинодан, өнер туындыларынан қалыптасатын образ болады ғой. Баяғы Драйзердің Америкалық трагедиясын алсақ, одан кейінгі мына Уолл-стрит фильмін алсақ, одан кейінгі Уолл-стриттің қасқыр атты фильмдерді алсақ, кездегі кеңес үкіметі кезіндегі насихатты уағызды алсақ, Уолл-стрит бұл құбыжықтардың орталығы. Арамза, алаяқ, аңқау адамдардың ақшасын саудаға салып, ұрлап жатқан, Африкадағы аштықтың бүкіл күнәгерлері солар, бүгінгі таңда Ресейге жасалып жатқан қастандықтың барлығының, бізде болып жатқан келеңсіздіктердің барлығының соны ойлап тауып отырғанда, жүзеге асырып жатқанда солар. Өте бір залым адамдар отыр Уолл-стритте. Сіз қалай ойлайсыз, Мәке? Дәке, сіз әскері дұрыс айтасыз. Мен мынау 1989 жылы Москва мемлекеттік университетінде, Ломоносов атындағы Москва мемлекеттік оқығанда, біз сонда студентпен, студент секшен дейді, Айбастауға Йель, Гарвард университеттерін көрсеткенде, мұнда апарған Уолл-стритті көрсетеміз деп. Бізде ол үшін айтсайын совет өкіметі ғой. Мынау ең орталығы, капитализмнің ең орталығы, ең осындай бәрін айтқан әлгі Уолл-стрит деген киноны көрдік қой. Сондай нәрселер бастау болған. Бірақ ананың ішінде кіргенде, сен көзқарасың өзгеріп кетеді екен. Анау айтады ғой, ақ недегі отырған белоборотничка, недер кісілер, компьютерлер бәрі отыр. Бәрдерден баяғыдағыда бүйтіп жүгіріп, киноларға көшкендей де жоқ. Бәрі тыныш. Бірақ сұрасаң, анадардың жұмыстары әскері қиын екен. Әлемдегі қандай сауда өтіп жатыр. Бәрін білу керек, нарық қандай. Қай жерде қай акциялар көтерілді, мынандай корпоративтік қағаздар қандай, бағалы қағаздар қандай. Соны қалай сату керек дегенде, сонда ғана есіңе келеді. Мынау Уолл-стрит деген ең мынау әлемдегі ең сондай қаржы орталығы деп айтып кетуге болады. Енді Лондон биржасы ол енді тарихи, одан да не ғой, 16-шы ғасырда құрылған, бірінші рет Бельгияда да сөйтіп кеткен. Бірақ мынау бәрінен де асып тұрған биржа деп айтып кету керек. Неге асып тұр? Биржа дегеніміз не жалпы, және неге Уолл-стриттің дәурені жүріп тұр? Жалпы биржа сатушы мен алушылардың басын біріктіретін жер ғой. Оның үстіне жаңағы айтып өттіңіз, брокер сөзі деп шықты деп отырмыз. Брокер дәл осы маңда биржаның бір айырылмас бөлшегі. Олар кәсіби түрде бұл жаңағы алып сатушылардың атынан жұмыс істейтін адамдар. Делдал ғой қазақша. Делдалдар, бірақ делдал болғанда бұлар тек қана жаңағы өзінің ақшасын алып сатпайды. Ол жаңағы өзінің сатушы мен алушылардың арасындағы екеуінің мәмілесін жасап беретін, екеуінің арасында байланыстырып отырған нелер, байланыстырушы нелер, адамдар. Сондықтан бұл өте
айырылмас бір бөлшегі. Жалпы биржаның мысалға ол Wall Street-тегі дамып жатқан дамуының негізгі себебі қор биржасының негізгі керек қажеттілігі ол мынау өнеркәсіп компанияларының қажеттілігінен туындаған бір құбылыс. Себебі өнеркәсіп компаниялары өздерінің жаңағы дамуларын, жаңа заводтарының өздік өндірістерін арттыру үшін оларға қаржы керек, қосымша қаржы керек. Бірақ оны банктан үнемі ала беруге де мүмкіндіктері жоқ. Сондықтан олар өздерінің үлестерін, жаңа компанияның үлесін нарыққа шығарып, акцияларын сатып арқылы өздеріне серпін іздейді. Бұның барлығы сауда. Сауда. Сауда орталығы, иә, бірақ сауданың түр-түрі бар. Біз қазақтың санасына сіңген нәрсе, біз сауданы міндетті түрде алаяқтар жасайды деп ойлаймыз. Бір сауда деген бізге өте бір арзан нәрсе, онша таза нәрсе емес. Саудагер деген бізде бір жағымсыз рең беретін сөз, дұрыс па? Мынау енді алғаш біз тәуелсіздік алған жылдарында спекулянт деген бір сөз болды, бір жаман бір сөз. Соған байланысты бір қалыптасқан бір ұғым бар. Ал енді бүгінгі таңда заманда әлемде өркениетті сауда бар деп айта аламыз ба? Әлемде бар. Бүкіл қарқалар нелердің бүкіл елдердің барлығы бір-бірімен сауда жасап жатыр бүгінгі таңда. Мысалға нелердің теңіздердің мұхиттардың үстінде жаңа кемелер тауарды толтырып алып бір мемлекеттен екінші бір неден материктен екінші материкке жолға шығып жатыр күн сайын. Бұлардың бәрі не деген сөз? Бұл тауар айналымы жүріп жатыр деген сөз. Мемлекеттер бір-бірлерін көрмесе де компаниялар бір-бірімен сауда жасап жатыр мысалы. Есімде мен Джавахарлал Нерудың Индира Ганди қызына түрмеде отырып жазған хатын оқығам. Джавахарлал Неру түрмеде отырады да қызына білім беру үшін, сауаттандыру үшін өзінің тарихқа деген көзқарастарын хат ретінде жазып отырады. Әрбір хатында бір тақырыпты қозғайды. Сонда Орта Азия туралы, Түркістан туралы, түркі халықтары туралы жазған кезде былай дейді. Кезінде бұлардың елінде адам сенгісіз әлемге танылған қалалар болған. Жүздеген мың халқы бар. Бүгінгі таңдағы Еуропадағы ең табаш астаналармен иықтірестіретін. Біздің Калькутта мен біздің Бомбейге оларға жету қайда дейді. Солардың бәрі өкінішке қарай өткенде қалды, бұрынғы заманда қалды. Қазір солардың бәрі құрды дейді. Сонда қарасақ, қашан құрды? Сауда бар кезінде, жібек жолы бар кезінде дамыды. Кейін жаугершілік заман басталған кезде. Біз жаугершілігіміз деп мақтанамыз ғой. Біз ата-бабамыз саудагер болған жоқ, бәрі кілең батыр болды дейміз ғой. Мінекей сол батырлар келген кезде, өңкей соғыс басталған кезде. Еуропа шығыспен сауда жасаудың басқа жолдарын іздей бастады да, сөйтіп Индияға жол ашылды. Біз өзіміздің ерлігімізді, қылышымызды арқалап, бүкіл өркениеттен қалдық. Бүгінгі таңда сол өркениетке ілесе алмай отырмыз. Әлгінде дейін сауданы бір өте бір арзан нәрсе деп есептейміз. Жәдеке, сіз жаңа өзіңіз дұрыс айтып кеттіңіз. Бізде әлі сана сезімімізде ондай кішкене өзгерістер қазірде бар, бәрі жақсы дейміз ғой, бірақ мынау тәуелсіздік алғаннан кезі біз әлі сондай не қалған ғой. Алайық спекулянт дедіңіз, өзіңізді сондай неге? Содан кейін мынау бізде де Қазақстанда әлі дамымай жатыр, өркениетке қосыла алмай жатырмыз біз. Өйткені өзінің проблемалары бар. Бізде мына приватизация дейміз, бәрі болды. Бірақ кішкене мынандай қылмыс, мынандай криминалға айланып кеткен нәрселер де көп болды. Енді Еуропада, Америкадың бәрінде ертерек өтіп кетті ғой тарихи. Одар қазір келді. Мына сауданың бәрі де, биржаның бәрі де заң түрде жұмыс істеу керек деген секілді, ашық болу керек. Сіз заңгерсіз. Бүгінгі таңда өркениетті сауданың мынау заңдық негізі қандай? Заңды хақ деген қандай? Екі жақтан хақ қалай сақтайды? Олар ашық болу керек. Бір өздерінде нормалары бар, құқықтық нормаларын. Бәрін де орындау керек. Әділеттік болу керек. Коррупция, парақорлық пен коррупциямен айланыспау керек. Өйткені оларда өздерінің бақылайтын органдары бар. Біреу мысалы, ана жақтан айтамыз ғой, инсайдер шартты жасаса, әдейі жасаса, оларда ол да жауапкершіліктер бар. Шығарып жібереді ана неден, қылмыстық іске тартатындар. Ол бізге дамымай жүр қазір. Бізде де инсайдер болды, бізде енді кепілдік. Оларда ең бір жақсы Wall Street-та болды, Лондонда болды да, мынандай кепілдік, жаңа айтып кеттіңіз ғой, кепілдік жағынан, гарантия дейміз ғой, кепілдік жағынан олар тура осындай нелерді қойды, принциптарды. Сонан кейін жауапкершілікке тартамыз деп айтты. Сонан кейін тағы да айтып кетейін, осы ашық түрде болу керек деді. Сонан кейін олар мынаған келді, мысалы кейде баяғыда биржа құласа, 100%, 90% құлап кететін ғой. А қазір ойдар айтты міне, осында біз кеп қойып тұрмыз, бұнадан тоқтап тұстайды. Мысалы, 10% құлады ма? Бітті, тоқтап тұстайды да, артымен спекуляцияны, спекуляция деп айтып кетуге болмайды енді, құлап бар жатқан тоқтатады. Ана нарықтың бәрі қарап алсын қатысатындар. Өтірік пәшін бе, арт жағында немене тұр деген секілді деген. Оның бәрі де енді қазір таза жұмыс істеуге тырмысады ғой бәрі. Енді қазір сұрап жатыр, ақшаң қайдан келді? Анау ақша ұрланған, біреулерді қару сатқан, кісілерді өлтірген ақшалар, мафияның ақшасы болса, одан жібертпейді.
Өйткен одарда халыққа сену, халық сенеді. Өзіңіз айттыңыз ғой, анау әр азамат американдық акцияларын ұстап жүреді, күнде бүкіл қоғамның өз қатысып жүреді. Қазір мысалы Бекжан, жалпы осы үрдіс танып келе жатыр. Қаржының, қаражаттың заңды жолмен табылғанын тексеру. Тарихын тексеру, сенің тапқан қаражатыңды. Мысалы сол жаңағы Еуропадағы, Америкадағы қаржы орталықтарына не керек? Оларға бәрібір емес пе? Ақшаңды әкелсең, саудаңды жасай бер. Ол жерде де жаңағы тексеруші нелер бар ғой, ұйымдар, мекемелер бар ғой, органдар. Солар өте бұған мұқият қарайды. Себебі жаңағы халықаралық недегі нарықтағы бұндай ұйымдар жаңағы қара ақша дейді ғой, сол сондай ақшалардың жаңағы несін шығу тегін өте мұқият қарайды. Сондықтан бұлардың несі саудагер жаңағы алып жатқан брокерлердің өзінен талап қояды. Сен оны кімнің несін ақшасын қолданып жатсың, соны білу керек, мәжбүрсің дейді оларға. Ертеңгі күнде егер оны біз егер оған несін, соңғы несін біз білсек, онда біз сенің көз жасыңа қарамаймыз, сенің неңді, бүкіл лицензияңды, бүкіл рұқсатыңды бәрін тоқтатамыз дейді. Неге себебі? Ешу қажет деймін де, біз айтамыз ғой, бизнеста ізгілік деген ұғым жоқ, ар ұят деген ұғым жоқ дейміз біз. Жоқ екен, ол бізде ғой. Шетелде күдігін өтіп кеткен. Олар қазір бәрі тазалыққа, өйткені қоғам дамуы, қоғам ғой, азаматтық қоғам. Біз айтамыз ғой, ақшаның иісі шықпайды дейміз. Ол жақтан шығып тұр ғой. Ол кезінде сонда жаңағы жабайы не дейді ғой, батыс дейді ғой. Мысалы біз естіп жатамыз осы біздің бір тұлғалардың, кәсіпкерлердің жаңағы есеп шоттарын жаңағы жауып тастапты, жаңағы арест салыпты, жаңағы тоқтатып тастапты деген сол не? Сол бізге жасалып жатқан қастандық па, әлде басқа нәрсе ме? Олар өздерінің ішін қорғап жатқан деп, өздерінің несін, ішкі жүйесін қорғап жатыр деп ойлаймын бұл жерде. Себебі оның ішіндегі, олардың ішінде. Оларға тиімді ғой, мысалы бір дамыған елден адам ақшаны ұрлап апаратты, сол елдің, Европаның, Американың экономикасына салады, ол оларға тиімді емес пе? Оларда ақша көп қой. Әлемнің бүкіл ақшасы сол жерде айналып жатқаннан кейін, оның ішінде бұндай ақшалардың үлесі көп емес. Бәлкім білмеймін қанша пайыз болады, сондықтан бұл жерде ажырата алады ол нәрсені. Бұл сонда принцип па жай? Бұл принцип мәселесі. Бұл өздерінің этикасы, бұл да өздерінің жаңағы сенім мәселесі, ішіндегі жаңағы құндылықтары, ішінде өздерін қалыптастырған жыл ғасырлар бойы. Соған байланысты олардың өздерінің бұған деген көзқарастары бар. Сол көзқарастарға байланысты бұлар жаңағы өздерін содан қорғағысы келеді, өзінің ішкі несін қорғағысы келеді. Сонда былайша айтсақ, өркениетті адам қылмыскермен, алаяқпен көрші болғысы келмейді ғой, иә? Ол келмейді. Ол отбасымен араласқысы келмейді. Солай дұрыс айтасыз. Өйткені қарамайды. Міне, қандай үлкен жаңағы кәсіпкердің, іскердің абыройы өте ол қоғамдарда өте маңызды. Маңызды, иә. Ол мысалы банкротқа ұшыраған адам мысалы кезінде болды ғой, мысалы жаңағы өзіңіз айтып отқан Драйзердің кітабының өзінде финанс систем мысалы Капфорд қанша рет өзінің несінен ұшырады, мысалы абыройға ұшырады. Несі бір қаладан басқа қалаға көшуге мәжбүр болды. Себебі ана қалада жұмыс істей алмайды. Бір рет, иә, репутациясы маңызды, абыройы маңызды. Бір рет ол банкротқа ұшырағаннан кейін онымен ешкім жұмыс істегісі келмейді. Сол үшін ол мысалы ол басқа Чикагоға кетеді, Нью-Йоркқа кетеді, кейін жаңағы Лондонға кетеді киноның кітаптың несінде. Сол сияқты бұл шынайы бір өмірде болған бір кейіпкердің несіне негізделгендіктен бұл жерден де бұл жаңағы ол жақтағы нені көруге болады. Ақыш сол американский трагедияны, американың трагедиясын өзінің бойынан өткізіп барып тазарды ма? Тазарды, солай. Бірақ қазіргі кезде айтып кетсек, тарихты айтып кетті ғой. Мына Дональд Трамптың өзінің несін оқысаңыз, ол қанша рет үш рет құлады ғой биржалардан. Құлады, өйткені құрылыспен айналысқан биржаға салады ғой. Соңғы күні өзі айтып отыр ғой, құладым, қайта көтерілдім. Бірақ қараңыз, қоғам оны президент қып сайлады. Өйткені сенді, таза қалай. Ұшы қайда тыққан жоқ, өзі айтады парақорлықпен айналысқан жоқ. Мен құрылыс компанияларымды биржаға неге қойдым, листингке кірдім деген секілді. Оны қоғам біліп отыр. Ол енді біз ондайға ішкен айланыспағанбыз ғой, бірақ бағана сіз айтқан сөзіңізде, сіз дұрыс айттыңыз. Әр американдықтар олардың мына мәдениет сана сезімдері де сондай қарап отырады, дамып жатыр ма мемлекетіміз. Ол соған да қарайды ғой, мынау биржасы жақсы өркениетіп бара жатса, онда мемлекетте экономикалық жағынан даму мемлекет деп айтып кетеді. Жүйе дұрыс жұмыс істейді. Мысалы біздің Қазақстанда біз айтамыз, мынау бағалы қағаздарымыз енді ликвидность жоқ дейді ғой. Сатылмайды. А неге сатылмайды? Өйткені бізде ылғи мынау мұнай бағасы бар, бірақ құны жоқ. Құны жоқ, иә. Мұнай, газ бар дейді, анау не дейді деді. А бірақ біз шығармашылығымыз аз ғой экономикада. Біз ылғи шетелден әкелеміз. Иә, бәрі де шетелдік. Өзіміз шығаратын нәрселеріміз аздау. Конкуренцияға шыдамаймыз. Сонда анда кіре алмаймыз. Кіретіндер мұнайдың компаниялары Лондонға кірді. Сонда қарайды, өзіңіз айттыңыз, төмен бағамен кішкене нетіп жібереді да сөйтіп жүреді. Олай болса тағы бір бейнематериал тамашалайық та, мен жалғастырайық.
әлемдік биржаларға Қазақстанның үлкен акционерлік компаниялары шығуға әрекет жасайды. Неге? Себебі, мәселе, мына Лондон биржасында Қазақстанның 12 ірі компаниясы соның листингіне кірген, яғни соның тізіміне кірген. Сол жерде сауда жасайды. Ал енді мына біздің Қазақстанның қазақ қасе дейміз, Қазақстандық биржада бір 2000-ға жақын акционерлік қоғамдар тіркелген, бірақ 200-і саудаға қатысып тұрады жақсы. А соның 12-сі ғана үлкен компаниялар ғана жаңа Лондонға шығуы мүмкін. Кейбір біздің компанияларымыз, мәселен, Шанхай биржасына әрекет жасайды, Нью-Йорк биржасы бар, дүниедегі ең үлкен компаниялар шығаратын. Бірінші, оларға қатысу үшін не істеу керек? Бірінші, бұл акционерлік қоғам болу керек. Бізде акционерлік қоғамда туралы заң бар. Екіншісі, осы акционерлік қоғамдар өзінің қызметін, өзінің жұмысын, кейін жаңа қаржылық жағдайларын бәрін ашық айтуы керек. Бұл ашықты қалай қамтамасыз етіледі? Әдетте олар өздерінің бухгалтерлік балансын жасайды да, мына халықаралық бір ондай есептегіш компаниялар бар. Pricewaterhouse, Fitch дегендер, Arthur Andersen дегендер, солардың соны рейтингді компанияларға өздерінің жаңа балансын береді. Олар балансын беріп, осы балансты өздерінің бір бағаларымен рейтингтерін қойып айтады. Осы компаниялар жақсы табыста жұмыс істеп жатыр. Осылар осынша салық төледі, осынша өнім шығарды деп әлемдік бір рейтингке шығарады. Соған қарап, дүниежүзінде жаңағы акциялар сатып алатын инвесторлар сол компаниялардың кеңесі бойынша өздерінің жаңа акцияларын сатып алады да, бір акционерлердің акциясының бағасы жоғары көтерілуі мүмкін, ол пайда табады, бір акционерлердің пайдасы төмен түсуі мүмкін. Үшінші, мынау кейбір акциялардың, әсіресе біздің Қазақстандағы кейбір акционерлік қоғамдардың жаңағы акциясын иеленген адам өте аз. Мәселен, бір 10 шақты адам өз бөліп алған. Ондай компанияларды жаңағы Лондонға, Москваға қоймайды. Ашықтық, жаңағы табыстылық, кейін халықтың барлығы қатыса алатын акционерлік компаниялар дүниежүзіне шыға алады. Мінекей, біздің бүгінгі сөздігімізге тағы да бірнеше сөз қосылды. Акционер дедік, аудит дедік. Қазақстандық қор биржасында 2000-мен шамамен 2000 тұлға тіркелген дедік, олардың шамамен 200-і сауда жасайық дедік, әлемдік биржаларға шыққан 12 компаниямыз бар дедік. Бірақ бүкіл компанияларымыз сол жаққа шығуға тырысады. Неге? Әке, мен бірден айтып кетейінші жаңағы. Неге біз ұмытып кеттік? Неге бәрі акциялармен шығып қалады? Неге кредит банктардан алмайды? Өйткені банктардың кредиттері 40%, мысалы 20-30-40% оны алу керек, қайтару керек, өз қиын нәрселер. Акцияны қойып қойсаң, бәрі қарап отырады, мынаған салайық ақша дейді де, проценттары 100%, 50%, 200% деген секілді көбейіп кетеді де, оларға сол жеңіл. Сол үшін де бәрі мынандай нелер тырмысады, сол акция биржаға шыққанға. Ал жаңа Қазақстан туралы сіз айтып кеткеніңіз, сол проблемалар. Анау өнімдігі жоқ, ликвидность. Біздегі акционерлік қоғамды қарасаңыз, мысалы қандай да бір акционерлік қоғамын қарасаңыз, әдетте бір отбасының мүшелері тізіліп тұрады болды. Ол енді бізде жаңағы қоғамда да әлі күнге дейін бір жаңағы акционерлікке жалпы біздің кәсіпкерлердің өзінің жаңағы әлі піспегендігі, жаңағы жетілмегендігі бар. Шамалы қазақ отбасының биржа деген сөзді тіпті екенін түсінбейтін, неге екенін түсіндіріп бере аламын. Өйткені кез келген ақштың азаматы немесе Британияның азаматы таңертең тұрады да Financial Times-ты ашады, сосын барады да қарайды, мысалы бір компанияның акциялары өсіп бара жатыр ма, төмендеп бара жатыр ма. Өйткені ол сол компанияның акционері, ол соның иесі. Ол да біраз жағы қаржы... Миллиондаған адамдар акционер. Қаржылық сауаттылыққа да байланысты мәселе ғой. Бізде... Жоқ, оларда мүмкіндік бар ғой. Мүмкіндік бар. Жоқ, жалпы халықтың несі сауаттылық, қаржылық сауаттылығы жоғары. Орта есепті среднестатистический Қазақтан көзіңіз ашық сіздің, экономистсіз. Сіз қазір мысалы Қазақстанда қай компанияның акциясын алар едіңіз? Мен алмас едім, себебі менде ондай ақша жоқ. Кішкентайдан бастауға болады. Енді ол адам ол артық неге байланысты, бұл акцияға салу мәселесі, бұл жаңағы адамдар егер артық ақша қалып жатса, бұны жаңағы несі ғой, баламасы ғой. Мысалы, сен оны банкке барып салым ретінде қоюға болады. Иә, инвестиция. Салымға салып қоясың және соның несін жаңағы пайыздық несін алып отырасың жыл сайын. Не болса жаңағы акция, неге акцияға салу арқылы бізде мысалы жақында құнды қағаздарды сатты, иә, үкімет уағыздап.
халықтық IPO деп. Бірақ соны халық алды ма? Жоқ, алды. IPO-да алды халық. Бірталай алды. Өйткені онда білініп тұрды ғой, мемлекет өз кепілдік берді. Тура айтып отырды. Міне мынандай процент болады деп. Онда бір ғанда онда ақшалар бар кісілер алды. Сол бай кісілер, сондай нәрселер. Одан кейін ол жерде жаңағы негізі бұл биржаға тартылатын негізгі не орта сыныптағы адамдар, адам жағы несі, жағдай ортаға, орташа дейді. Орташадан жоғары дейсіз. Иә, біздің Қазақстанда әлі ол сыныпта әлі қалыптаса қойған жоқ Қазақстанда, өкінішке орай. Оның да бір себебі бар. Себебі биржаға тартылмаудың. Мысалы, мен Қазақстандағы бірде бір компанияның болашағын жоспарлай алмаймын өзім. Өйткені олардың барлығы қандай да бір саяси қамқоршының арқасында өмір сүріп жатқанын білемін. Ертең саяси тұлғалар өзгерсе, оның қамқоршысы өзгерсе, ол компанияның тағдыры мүшкіл болуы мүмкін. Вот мен де сол тұрғыдан. Бірде бір компанияның тағдыры бірде бір президентке бағынышты емес, тәуелсіз. Оларда экономиканың дамуының өзінің саясаттан тыс заңдылықтары бар, сондықтан ол жақта акциялардың тағдырын болжау мүмкіндігі бар. Трамп оған әсер ете ала ма? Нью-Йорк биржасына. Жоқ, әсер ете алмайды. Енді оның да негізі қазіргі мынау сыртқы саудаға неге байланысты, мысалы Қытайдан келетін тавараларға жаңағы мен баж салығын көтеруі, не болса жаңағы Еуропадан келетін тауарларға баж салығын көтеруіне байланысты кейбір әрекеттіліктер болып жатыр. Ол да оның да әсер ететін жері бар. Бірақ енді араласпайтыны ол рас. Ережелер белгілі бір бекітілген ережелер бар. Сол ережелер жақсы қадағаланады. Сондықтан ол көп өзгеріске ұшыра бермейді. Сондықтан бір сенім бар болғандықтан, сенім өте маңызды бір фактор бұл жерде. Жоқ, алатын, сататын адамдардың барлығын бір-біріне деген сенімі бұл осы биржалардың өркендеуіне үлкен бір жол ашатын фактор. Сондықтан бізде енді Қазақстанда әлі күнге дейін біз енді мынау 30 жыл өтті ғой. Біз әлі күнге дейін біз бір жаңағы экономика біздің кәсіпкерлік несінде де алаңда да үлкен жетістіктерге жеттік деп айта алмаймыз. Мысалы жаңағы Лондонға қор нарығына шыққан біздің 12 компанияның өзі ол қандай компаниялар? Ол шикізат сататын компаниялар. Energy болды, жаңағы ArcelorMittal шықты, сол сияқты үлкен-үлкен компаниялар, нелер шықты. Біздің банктердің біраз шыққандары болды, ояққа жаңағы акцияларын шығарғандар болды. Бірақ мысалы кейбіреулері жаңағы ояқтан делистинг болып кеткендер де бар. Мысалға жаңағы Африкада бір оқиғаларына байланысты бір нелер болды, зерттеулер шықты, жаңағы журналистеріңіз мысалы жемқорлыққа байланысты, мысалы Қазақстандағы емес бірақ Африкадағы, соған байланысты олар жаңағы неден талап етті оларды, Лондон есінен шығаруларын. Олар сөйтіп олақтан делистинг жасап, өздерінің акцияларын өздері бәрін сатып алып шығып кетті. Бұлардың барлығы неге жаңағындай ірі Нью-Йорк биржасына, Лондон биржасына шығуға тырысады? Қандай мүмкіндік? Капиталдың арзандығы. Ол жерден ақшаны арзан алуға мүмкіндігің бар. Несие ғой. Несие болғанда. Пайызы төмен несие. Иә, мысалы ол жерде мысалы құнды қағаз, өзінің құнды қағазын шығарсаң, біздің нарықта мысалы ондай құнды қағазды сен ондай ақшаны ала алмайсың біріншіден, ал алған күнде де оның бағасы өте қымбат болады. Ол жақта арзан болғандықтан мәжбүр болып сол арзан неге нарыққа барасың? Ол нарықтық заңы. Бәке, өзіңіз білесіз, заңгер ретінде біздің ең жақын, ең бауырлас, ең туысқан еліміз бар Ресей деген. Біз мәңгі достық туралы келісім шартқа қол қойдық бәріне, бірақ сол Ресейге біз менің естуімше Қазақстанның газын әлемдік бағадан бәленбай есе төмен сатамыз. Неге? Енді солай істеніп қойған ғой. Бізде емес ол. Өзбекстанда төмен сататын, Түркменстанда, иә. Енді солай сондай шарттарға келісіп қойған. Өйткені оларда тура. Енді оларда да Ресейді қарасаңыз, анау Уолл-стритқа да, ана Лондонға да баратындар, мысалы 12 үлкен мынандай акционерлік қоғамдар, бәрі де мұнаймен байланысты. Бәрі де мынау газ, мұнай, ең сондай байлықтары бар нәрселерге. И сон Қазақстан. А мына туралы мен неменеге айтып кететінім, бізде қазақстандықта мынандай сенім жоқ мынандай бағалы қағаздарға. Шын айту керек. Мына IPO өткенде онда артындағы жаңағы компанияларға сенім жоқ. Иә, артындағы компания. Жоқ, енді ол қаншалықты тұра? Жоқ, қазмұнайғазға сенім болды ғой. Бірақ онда мемлекет мына бұқаралық ақпарат арқылы сондай қоғамға жеткізді ғой. Алындар, алындар деп. Иә? А бірақ жай ондай бұқаралық ақпараттар сондай саясат өткізбесе деген мемлекет. Онда сенбей, менде де сенім жоқ мысалы. Өйткені ондай тарихымызда болмаған ғой. Мысалы Қазақстанымызда үлкен, бірақ сауда бізде көбінесе ол оңтүстікте ғана, ар жақтан кішкене Өзбекстан жақта, иә, сонда. Өйткені амын жақта біз малды былай айдаймыз, былай айдаймыз, малды бағамыз. Сондай тарихымызда не болған жоқ. Сондай үйренгенбегенбіз. Ол стрит дегенді қайдан білеміз біз сондай нәрселерден. Болды ғой енді, бірақ Отырар болды, Тараз болды, кезінде осы жақтан да керемет сауда орталықтары болды ғой әлемде. Енді болды, бірақ
өзгеріп отырады ғой географиялық тұрғыдан. Бұл заманның барлығы, технологиялары да, сауданың әдістері де, олардың бәрі өзгеріп отырады. Ол кездегі мемлекеттердің де несі бөлек, қазіргі мемлекеттердің жағдайы бөлек деген сияқты. Картаның өзі, саяси нелердің барлығы қанша өзгерістер болады. Сондықтан бұл өзгеріп отырады. Біз енді қалалық жерлерінде кезіндегі жәрмеңкелер осы биржаның несін орындаған мысалға да. Біз мысалға мына Ресейден келетін жаңағы нелермен, купецтермен сол жерден сауда жасалған жәрмеңкелерде. Мысалы біздің қазақтар жаңағы жүндерін, жаңағы нелерін, терілерін алып барады, олар келіп жаңағы ақшамен сатып алып кетеді деген сияқты. Ол да бір кезінде жәрмеңкеде бір биржаның рөлін атқарып сондаған. Мен мысалы білетінім, Өзбекстанға барып базарында ана бір нәрсені өлшеп беріп жатқан кезде, ай мынауың аз ғой, салмағы жетпейді ғой десең, олар қатты ренжиді. Өйткені таразыдан алды, оларды өте үлкен күнә болып есептеледі. Таразыдан алдаған адамды Құдай тасбақаға айналдырады дейді. Демек, өркениетті сауда бар ғой әлемде. Демек, сауда деген бір, бұл біреуді алдау деген сөз емес, аяқ астынан мол ақша табу деген сөз емес, сауда деген өмірлік кәсіп қой. Өзінің принциптері бар. Бізде кәсіпкерлер көбінесе өздерінің бір күндік нелерін ойлайды. Мысалы жалпы ертеңгі өздерінің басқа жаңағы әріптестеріне де бір кесірін тиетінін де көп ойлана білмейді. Мысалы біздің тәжірибемізде болды, мен мына Иранмен жағадан ашылған кезде, Иран жаңағы экономикасы ашылды деп осыдан 1-2 жыл бұрын қатты бір не болған әрекет. Сол кезде біз бардық Тегеранға. Сол кезде жолыққан кезде жаңағы Иран кәсіпкерлерімен бір кәсіпкер айтады, менің жаңағы солтүстік Қазақстаннан бір кәсіпкерден нем бар еді дейді, сол проблема бар еді дейді, мен одан арпа алдым дейді, ақшасын жібердім дейді алдын ала, бірақ ол маған арпасын жіберген жоқ дейді. Мен оны қайтып не аламын, таба аламын дейді мысалы. Куәлігін бәрін көрсетіп отыр маған. Ал жерде оған мысалға, ол адам ақшасын алып уәдесін орындамай кетті. Ол ертең біздің қазақстандық кәсіпкерлер басқаларға сенбейді. Басқа біреу мысалға оған қанша жақтан жаңағы әділ болып тұрса, оған жаңағы көндіру, оның жаңағы қалыптасқан бір ұғымын өзгерту үшін жаңағы жеке кәсіпкердің емес, бүкіл елдің репутациясы. Әрине, одан кейін басқа әділ жұмыс істегісі келген, ояққа шыққысы келген басқа кәсіпкер осы нәрсеге ұшырасқан адамдың жаңағы өз ойын, санасын өзгерту үшін бұдан көп күш мысалына тура келеді. Оған қатты көп түсіндіру керек болады. Оны қазақстанға келіп үйін көрсетіп, жаңағы дос жаранын көрсетіп дегенде, мен алдаушы емеспін, мен күнделікті өзім міне егіп жатқан адаммын, апарып сатамын деп көдір үшін көп не. Бір адамның кесірі сонда мысалға бүкіл экономиканың, бүкіл Қазақстандағы басқа кәсіпкерлердің несіне тиіп отырады. Бұл да мысалға қоғамдық жаңағы кәсіпкерлердің арасында сананың бір несін көрсетеді, қандай деңгейде. Оған байланысты біз соны егер ұғынып, егер ертең біз халықаралық неге шыққан кезде, егер біз менің істеген кері әсерім ол менің мемлекетіме тиеді деп біз сондай бір ұғымды біз өзіміз сіңдірсек, онда бізді алға жылжытын еді. Демек, бүгінгі әлемде саудада репутация аса маңызды. Әскері дұрыс. Ал Қазақстанның бүгінгі әлемдегі репутациясы қандай деп ойлайсыз? Жоқ, репутациясы біздікі, Қазақстандікі жақсы. Оны айтып кету керек енді. Қазақстанды бәрі біліп жатыр ғой. Бостан бос айтпайды ғой. Анау Еуропа одағы, Американың өзі біз нарық мемлекет деп, иә, дамуға нарық мемлекет деп. Бірақ біз басқалай сұрақты қойып тұрмыз ғой. Біз қалай мынау біздің биржаларда жоғарғы деңгейге көтерейік, біз қалай анау мынандай Wall Street-ті көтеріп отырмыз ғой, сонда қатысып кішкене, иә, біздің қарапайым азаматтар да онда акцияларын сатып алса, мысалы, иә, сенімдік болса деген сияқты, тазалық болса, ашық, әділеттік, заңды түрде жұмыс істейтіндігі, соған тырмысып тұрмыз ғой. Біз бір орында отырғымыз келмейді, болашаққа қарау керек біз деген. Өйткені қазір жастарды қарасаңыз, бәрі шетелде оқыған, бәрі біледі биржа немене екенін. Демек, біліп қана қоймай әрекет жасау керек. Қоғам өз тағдырын өз қолына алу керек деген сөз. Дұрыс па? Парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет. Біздің хабарымыз осымен тәмам. Соңында айтарым, Wall Street-тен шыққан қасқыр, немесе Wall Street-тің қасқыры деген фильмде бір сөз бар да. Өкінішке орай, кейбір адамдар тіпті өзі туралы түсірілген фильмде екінші пландағы рөлді ойнауға дайын дейді. Сау болыңыздар. Thank you.